Шымкентте улы газдан уланып жасөспірім қайтыс болды. Мұндай оқыс оқиғалардың себебі жылыту құралын дұрыс пайдаланбаудан дейді. Көгілдір отынға жауапты мамандар. Осы тұста улы газдан сақтану шаралары туралы үгіт-насихат жұмыстары күзден бері қолға алынып келеді екен. Аталған іс-шара Абай ауданында да өз жалғасын тапты. Тұрмысқа қолайлы жайлы өмір үшін ең қажетті дүниенің бірі газ. Алайда оны қолданарда жауапкершілік танытқан дұрыс. Яғни, газды пайдаланар кезде қауіпсіздік ережелерін сақтау қажет. Осы мақсатта жыл басынан бері Абай ауданы төтенше жағдайлар басқармасы қызметкерлері белсенді түрде үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп келеді. Кезекті шара Абай ауданында орналасқан Қызылжар шағын ауданы, Игілік және Жаңаталап елді мекендерінде жалғасын тапты. Абай ауданы аумағында 34 елді мекен бар. 34 елді мекеннің 80% табиғи газбен қамтамасыз етілген. Қалған 20% қатты көмір отынын пайдалануда. Қысқы жылыту маусымы барысында аудандық төтенше жағдайлар басқармасы мен аудан әкімдігі Қазтрансгаз мекемесінің мамандарымен бірлесіп улы газдан улану бойынша түсіндірме жұмыстары жүргізілуде. Күз айларында басталып, осы көктем шыққанша тұрақты түрде жүргізіліп, бақылауда болады. Қазіргі таңда газбен қамтамасыз етілмеген көмір жағып отқан елді мекендерді газдандыру бойынша жұмыстар жүргізілуде. Тұрғындар ең алдымен өздерінің жауапкершілігін түсініп, мұржаларын тазалау керек, жаңағы ошақ пештерін тұрақты түрде тазалап отыру керек деп ойлаймын. Төтеншеліктер арнайы 4 топқа бөлініп, тұрғындарға уланудың негізгі белгілерін түсіндіріп, қауіпсіздікті күшейту мақсатында сақтық шараларын еске салды. Үгіт-насихат барысында Абай ауданы аумағында газға қосылмаған елді мекендерді назарға алып, түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Осы орайда атқарылған жұмыстар өз нәтижесін беруде. Атап айтар болсақ, аудан аумағында өткен жылға қарағанда өрт оқиғасы 12.1% төмендеген. Осы мақсатта биылдың өзінде 1200-ге жуық өрт дабыл анықтағыш құрылғылар орнатылды. Ал қыс мезгілі аяқталғанға дейін 30-ге орнату жоспарда бар деген өрт қауіпсіздік мамандары әлеуметтік осал топтарға басты назар аударатынын жеткізді. Мынау біз Абай ауданы төтенше жағдайлар басқармасы улы газдан сақтаныңыз деген атты акция жүргізіп отыр, профилактикалық іс-шарасы. Және де мына арнайы Абай ауданы әкімшілігі демеушілерінің қолдауымен бірге бізде газ анализатор бар арнайы. Газ шыққан кезде мына пешіңіздің қасына орнатып береміз. Бұл барлығы қауіпсіз. Газ шыққан кезде сізге арнайы дыбыстар арқылы сізге ескерту белгісі беріледі. Мынау қазір білесіздер, жылу беру маусымында угарный газ дейді ғой, көмір қышқыл газынан улану фактілері, сосын қайтыс болу фактілері қала аумағында орын алып жатыр. Сол оқылықтың орнын болдырмау мақсатында бүгін іс-шара өткізіп жатыр. Бүгін 4 топ құрылды Абай ауданы бойынша. Сол 4 топ 4 елді мекенде жұмыс істейтін болады. Угарный газ болдырмау мақсатында үгіт-насихат жұмыстарын жүргіземіз. Ол жерде біз әр үйге жеке-жеке кіріп, солардың пештерін көріп беріп, егер кемшіліктері болса, соны көрсетіп, қолымыздан келгенше устранить етіп береміз. Бұл қондырғылар негізі демеушілердің есебінен жүргізіледі. Енді демеушілер қаншалықты көп болса, соншалықты қойдырамыз біз. Қазіргі таңда бірге Абай ауданы бойынша жылу беру маусымы аяқталғанға дейін бір 30 үйге қою жоспарда бар. Нұрғанат Жарылқап, Рауан Амангелді, Айғақ қоғамдық телеарнасы.